Әрмен қарай жалғастырамыз. Биыл Шымкентте 4 жекеменшік мектептің құрылысы жүргізіліп жатыр. Соның ішінде 3 мектеп жаңа оқу маусымына, яғни қыркүйек айына дейін пайдалануға беріледі. Жаңа білім ошақтары Сайрам, Базарқапқа тұрғын алаптар мен Нұрсат шағын ауданында бой көтеріп жатыр. Қала әкімі Мұрат Әйтенов Сайрам тұрғын алабындағы Астана және Ахмет Байтұрсынов атындағы жалпы орта мектептерінің құрылысын тексерді. Шаһар басшысы сонымен бірге Нұрсаттағы жекеменшік мектепке де арнайы барды. Астана мектебінің 2000 орындық білім ғимараты 3 қабаттан тұрады. Мұнда құрылыс наурыз айында басталған, ал Ахмет Байтұрсынов атындағы жалпы орта мектебі 3000 орынға лайықталған. 3 қабатты ғимарат заманауи үлгіде бой көтеріп жатыр. Әдемі болды. 3000 орындық. 3000 орынды бір ауысымда. Бір ауысымда. Уже балаларға қосымша білім беруге мүмкіншілік бар. Да қазір ішкі сыртқа ірілеу жұмыстары атқарылып, аулалары абаттандырылып жатыр. Орындалған жұмыстардың көлемі 90-95%. Озық үлгіде салынған білім ошақтары қыркүйекте оқушыларға есіктерін айқара ашады. Жеке мектептер бала саны жыл санап артып келе жатқан елді мекендердегі мектептердің жүктемесін азайтып, білім сапасын жақсартуға мүмкіндік береді. Мұрат Дүйсенбекұлы жауаптыларға құрылыс барысында ең алдымен оқушылар қауіпсіздігін қамтып, өскелең ұрпақтың жайлы жағдайда білім алуына қажетті шаралардың барлығын ескеру бойынша бірқатар нақты тапсырмалары жүктеді. Қаратау ауданы Нұрсат шағын ауданында орналасқан сөз алып жеке мектебі жыл соңында беріледі деп жоспарланған. Қала әкімі құрылыс нысандарын аралау барысында Нұрсаттегі жекеменшік мектепке арнайы барып құрылыс жұмыстарын да бақылады. Қазіргі уақытта жұмыс ауқымының 70% орындалған. Мектеп аумағы 2,8 гектарды құрайды, 1425 оқушыға лайықталған. Ғимарат 3 қабаттан тұрады. Мұнда арнайы спорт залы, асханасы, лингофондық компьютерлік сынып бөлмелері қамтылған. Мектеп жаңа заманауи үлгімен салынып жатыр. Әрі жаңа технологиялық құралдарымен жабдықталған. Фасад кім бекітпеді ма? Фасадты архитектор осы істепті ғой. Уақыт бар ғой, әлі алған жоқ қой. Цветовой гаммасын айтамын. Ақ пен мына қоңырды осы керек та. Ақшыл қоңырды. Бұл бірінші ерекше салып отқандарыңыз ба? Бұл ерекше, бұл басқаша. Алдыңғыларға ұқсамайды да. Бұл сияқты емес. Бұл қаладағы ең үлкен мектептің бірі болған соң Қонаев атын беруді жоспарлап отырмыз. Мектебінде жақын орналасқан екі мемлекеттік мектеп бар. Оның бірі 1200 орындық нөмірі 130-шы мектеп. Мұнда 2066 оқушы білім алып жатыр. Сонымен қатар 1200 орындық 132-шы мектепте 1762 оқушы білім алады. Қазіргі салынып жатқан сөз алып мектебі көршілес мектептегі оқушы санының тығыздығын болдырмауға септігін тигізбек. Яғни жеке мектептер мемлекеттік мектептегі оқушы орнының тапшылығы мәселесін шешеді деп түйіндеді Мұрат Дүйсенбекұлы. Күнту Арымбек, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.